Ассалаумағалейкум, қадірлі қазақ елі. Арқаның төсі, ел кіндігі Астанадан сөйлеп тұрмыз. Бағаналы орда бас қаланың қақ төрі. Нұржол бульварындағы аспанмен таласқан ғимараттың ұшар басынан бүгінгі мерейтойға арналған арнайы хабарымызды бастаймыз. Тізгіншімен Шерхан Жамбулұлы. Иә, бүгін жаңғырған жаңа Қазақстанның жарқын символы алаш жұртының айбары Астана қаласы 20 жылдық белесіне нық қадам басып отыр. Осы айтулы күнге орай еліміздің басты ақпарат құралы ұлттық арнаның ұжымы 4,5 сағат бойы халықпен бірге мерекелік думанның дөп ортасынан арнамыздың теле жүргізушілері мен тізгіншілері тікелей эфирге шығады. Ақпарат, апта, мәселе, басты тақырып, елден хабар, дара жол, таң шолпан, түнгі студия бағдарламаларының тізгіншілері дәл қазір қаланың әр жерінде қалың көпшіліктің арасында. Сәлден соң олар кезек-кезек тікелей эфирге шығады.